Саламатсыздар ма балалар? Мен Түркістан облысы Сарыағаш ауданы нөмір 1-ші Мұхтар Әуезов атындағы мектеп-гимназияның биология пәнінің мұғалімі Абзахова Дәмегүл Толыбайқызы. Бүгінгі сабағымыздың тақырыбы нөмір 56-шы параграф тіршілік үшін түр-ішілік, түр-аралық абиотикалық күрес. Бүгінгі тақырыптың мақсаты тіршілік үшін күрестегі түр-ішілік, түр-аралық абиотикалық күрес түрлерін сипаттайды және түсіндіре алады. Бағалау критерийі: тіршілік үшін түр-ішілік, түр-аралық абиотикалық күрес түрлерін анықтап талдайды және салыстырады. Балалар, тіршілік үшін күрестегі күресті Дарвин түр-ішілік, тіршілік үшін күрес бірін-бірін жоққа шығаратын екі себеп салдар болып табылады деп есептейді. Ол бізде тірі табиғаттардың шексіз көбею қабілеттілігі, сонымен бірге табиғат ресурстарының шектеулілігі. Яғни былайша айтқан кезде өте көп көбею процесіменен табиғатта олардың жейтін қорегінің аз болып қалуы, яғни ресурстардың шектеулі болуын атап өтеді. Күрес, яғни тіршілік үшін күрес деп атырмыз. Ол балалар, бізде күрес дегеніміз бір дараның екінші дараны ығыстырып шығарып апарып соғатын тікелей емес соқтығысуын айтамыз. Балалар, тіршілік үшін күресте бұл үш түрге бөлінеді. Түр-ішілік күрес, яғни бір түрлердің арасындағы күрес. Екіншісі түр-аралық күрес, яғни екі түрдің арасындағы тіршілік үшін күрес. Үшіншісі сыртқы орта жағдайларының қолайсыз жағдайларына қарсы күрес болып табылады. Балалар, тіршілік үшін күрестің түрлерін үш топқа бөлдік және сол үш топқа бөлінген мына суретті суреттеп атап көрейік. Алдымызда тұрған түр-ішілік, бағана жоғарыда айтқандай, бір түрдің арасындағы күрес деп атаймыз. Яғни екі қасқыр бір-бірімен не үшін күресуі мүмкін? Немесе екі қораз бір-бірімен не үшін күресуі мүмкін? Олар жыныстас, әріптес үшін күресуі мүмкін, аналық үшін, немесе қорекке таласып қалуы мүмкін, немесе тұратын орынға таласып қалуы мүмкін. Міне осындай күрестің түрлерін атай аламыз. Екінші түр-аралық күрес. Бір түр менен екінші түрдің арасындағы күрес. Ол қасқыр мен қоян болуы мүмкін, немесе екі құстың арасында, екі түрлі құстың арасында болуы мүмкін, торғай менен бүркіт болуы мүмкін, немесе алдымыздағы суретте кептерлер менен тоты құстың, немесе арыстан мен зебраның арасындағы күрес болып тұр. Үшіншісі сыртқы ортаның қолайсыз жағдайларына қарсы күрес. Қар еріп бітпегенмен, күн суық болғанымен бәйшешек содан қылтиып шығып тұр. Яғни ол қыстың қатал жағдайы болса да, содан көтеріліп шығуы, ол да тіршілік үшін күрес болып есептелінеді. Немесе күн қатты ыстық, қорегі аз, шөлді жерді алатын болсақ, мына түйелер өздерінің өркешіндегі майын суға жұмсап, шөлде ұзақ жүруге мүмкіндік алады. Балалар, түр-ішілік күрес. Алдымызда түр-ішілік күресті бір түрге жататын даралардың арасындағы күрес деп айттық. Тіршілік үшін күрестегі ең қатал күрес болып есептелінеді. Дараларға бірдей шектеулі ресурстар қажет. Яғни барлығы бірдей қорекпен қоректенетін болғандықтан, сол жерде әртүрлі қақтығыс күрестер болуы мүмкін. Алдымыздағы суреттерде екі өгіз шоқының күресуі, немесе екі зебраның күресуі, немесе арыстан топтарының аумаққа күресуі болуы мүмкін. Тағы да біз түр-ішілік күреске бірнеше мысалдар келтіре аламыз. Алдымыздағы суретте екі торғайдың, қарағайлардың қатарынан өсіп тұрған күресін, немесе екі жолбарыстың, екі аюдың қорек үшін күресуі, немесе екі бұғының жыныстас әріптес үшін күресуін айтуымызға болады. Немесе аумақ үшін деп айтсақ та болады.
Бұлар қорек үшін, жылу үшін, аналық жаңағы жыныстас әріптес үшін, жарық, су, территория, яғни аумақ үшін күресе алады. Келесі біздің айтатын тіршілік үшін күрес, бұл бізде түр аралық күрес болып есептелінеді. Ол жыртқыштық жағдайдағы бәсекелес болуы мүмкін, немесе паразиттік жағдайдағы бәсекелес болуы мүмкін. Балалар, түр аралық күрес пен түрішілік күресте тура күрес болуы мүмкін, немесе жанама күрес болуы мүмкін. Тура күрес дегеніміз бұл олардың белгілі бір аумаққа таласуын айтамыз. Сол аумақтан қуып жібереді, мысалы үшін арыстан тауырлары. Немесе қорек үшін екі бірдей ағзаның қорекке таласып жаңағы тіршілік үшін күресуі, бұл оларда тура ашық түрдегі күрес болып есептелінеді. Ал енді жанама күрес, бұл соқтығысу бұл жерде онша байқалмайды. Сондықтан да бұларда жыл құстарында, мысалы үшін қайсысы ертерек келетін болса, солар жайлы, жақсы жерлерді алып алады да, ал соңынан келген құстар олар табылған орынға тіршілік етуге мүмкіндік алады. Мына суретті қарап, біз түр аралық күрестің сипаттап атап берсек. Түр аралық дегеніміз біз екі түрдің арасындағы, егер мүмкіндік болатын болса, өз ойларыңды тез айтып өтсеңдер. Мына жерде бізде бегемот, яғни ол өзінің тұмсығыменен арыстанмен күресіп жатыр. Тіршілікте жеңілмеуге тырысып жатыр. Ал енді екінші суретте арыстан зебраны жайратып салды, барлығы жабылып, оған қосылып тұрған ар жақта бізде шеберлер, олар да осыдан үміткер, немесе құзғындар, олар да осы жемтікке үміткер болып отыр. Яғни бұл жерде бірнеше түрлердің арасындағы күрес деп айтсақ та болады. Енді біздің келесі айтатынымыз сыртқы ортаның қолайсыз жағдайымен күрес. Ол бізде шөлді жерде өсетін өсімдіктерді алатын болсақ, олар жапырағы өте кішкентай болып келуі мүмкін, түктері өте көп болып, суды буландырмауға әрекет жасайтын болуы мүмкін. Сонымен бірге жапырақтары кактус сияқты өсімдіктерде тікенге айналып кеткен өсімдіктер болуы мүмкін. Яғни олар шөлді қолайсыз жағдайдан суды аз буландыру арқылы өздерінің ағзасында суды үнемдеуге мүмкіндік алады. Ал енді суық жерде тіршілік ететін мынау қардың астынан қылтиып шыққан бәйшешек тастақ, ол қатты суық болса да жердің астынан шығып қылтиып өзінің тіршілік циклын ары қарай жалғастырып жатыр. Немесе өте жаңағы күшті деп есептесек болады, аюды, ақ аюды, дегенменен ақ аю солтүстіктен басқа жерде тіршілік етпейді. Неге дейтін болсақ, ол күшті, бірақ ол шөлді жерге келген кезде өзінің қорегін таба алмай өліп кетуі мүмкін. Енді тасбақаны алатын болсақ, ол суда тіршілік ететін тасбақалардың көпшілігі негізгі тіршілігін суда өмір сүргенменен көбею кезінде жағалауға шығып, құрлыққа шығып, өздерінің жұмыртқаларын құмға көміп тастап кетеді. Ол соған бейімделген. Ал енді шөлде тіршілік ететін түйені немесе саршаянды алатын болсақ, олар өздеріндегі майларды су қорына айналдыру арқылы тіршілік етуге мүмкіндік алады. Яғни табиғаттың қолайсыз жағдайларымен күрес, бұл қорғақшылықпен, суықпен, нөсермен, тағы басқа күрестерді айтуымызға болады. Көптеген өсімдіктер қары аз, аязды суықтарда қырылып, сонымен қатар аяз кезінде топырақта тіршілік ететін көп ағзалар қырылып кетуі мүмкін. Балалар, бүгінгі сабақ түсінікті болатын болса, онда біз тапсырма беріп жатырмын сендерге. Бірінші тапсырма, төмендегі сұрақ түріндегі тапсырмаларды дәптерімізге жазып, оны орындаймыз. Бірінші тапсырма, тіршілік үшін күрес түрлерін сипаттаймыз.
екінші, артық мөлшер түсінігіне анықтама береміз. Тіршілік үшін түр аралық және түр ішілік күрес себептерін салыстырамыз. Сонымен бірге тіршілік үшін күрестің өзара бірін-бірін жоққа шығаратын екі себебін айтамыз. Екінші тапсырма бізде көптеген суреттер бердік бүгінгі тақырыпқа байланысты. Соның сол жердегі ұғымдарды және суреттегі қарым-қатынастарды тауып, жазып, атап көрсетеміз. Ауызекі атап әңгімелеп берсек болады. Бүгінгі сабақ балалар түсінікті болатын болса, үйге тапсырма. 56-шы параграф. Тіршілік үшін түр ішілік, түр аралық, абиотикалық күрес 240-43-ші беттерді оқып келеміз, және сол жердегі сұрақтарға жауап қарастырып келеміз. Бүгінгі сабақ түсінікті болса, назарларыңа рахмет. Қош сау болыңдар.